Әзікірден келген ақпарат. Кейін жазық жолда бір қыз бала жалғыз өзі кет бара жатты. Кенет алдыңғы жол ортасынан қақ бөлініп, қыз баланың табаның астындағы жол, жер асты қабатындағы жолға жалғанып, қыз бала сол жолмен төмен қарай жер асты қабатымен кет бара жатты. Әзіргі кездегі әйел адамдардың нәсілдері төмендеп жатыр деген түсінік келді. Тылсымда атты жасақтар сапқа тұрып жатыр екен. Ізгілік жолында күресіңдер. Аң тұрғандар ауырмай қатты сүрінет деп келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайыртам, бүгін таң намазына келген ақпараттан бір жүйеде деп келді. Әруақ сапқа тұрды. Екі дүние ортасы көпірі қалануда. Риза болған әруақ қолдауын Құдай алдында ақтауда. Пенденің пендешілігі бітпейді. Күмәнді жүрекке салма. Сөйлеп тұрған әруақ ұрпағын жетекке алып, ажырата біл ақ пен қараны, кірер есік бар, шығар тесік жоқ, әруақ жолы басқа жол жоқ, таңдаулы пендесіне, мойынсынып қызметінді атқарын, жүктелген аманатыңды. Тас түскен жерге ауыр, орда әруақ қонған шаңырақ, қағидасы бар ұстанған, жерме көкке жалғанып, әруақ пен тазарынған. Тәуекел етіп Құдайға қызметіңді атқар, ниет амалыңа қартай, атқарылат қызметің. Күн шуағын шашқандай бөлінесің Құдай нұрына. Екінші ақпаратта үкімет басында төңкеріс болмайды, әруақ жол бермейді. Биліктің өзі қадағалауда екенін пендесі білмейді. Сапқа тұрған әруақ шабалуға шығады. Әр әруақтың басын көтеру ұрпағының ниет амалында деген ақпарат келді. Ақ жаулықты аналар тілеп қазақ халқы өзгерсе, бүкіл әлемге ықпал жасайды. Аналар қауымы ерлерге ықпалы жүрмейді. Қатын қыздарды қыспаққа аламын. Жатырдан белгі салып, белді байласамда санасыз түрде Құдайды іздемейді. Өз жолын өзі жабуда. Бүкіл жақты аралап келіп, ең соңында ата жолын тапқанда жақсылығы болар екіталай. Бедеулік белем алады. Бәйбек баба, жер жаханды кездім, ақиқатты орнаттым, әлі де орнатамын. Көп білместік кешірледі, біле тұра қисайғанды кешірмейді. Көп адасқан тапқан, тәубеге таянған ұлықдыр. Алда тұр сынағың шешіледі, халықпен бірге саз кешесін, түбі жеңіске жетесін. Жеңіске жететініңе кәміл сенетіндер көбеюде, бұл ұлықтықтыр. Рахманахим, бүгін келген ақпаратта мына масхабтың ішінде өздерінде де бірнеше тармаққа бөлінді. Өзара бір-бірімен келіспеушілік болуда деп келді. Келесі ақпаратта мына 7-8 айдың ішінде мемлекет басында, билік басында біраз өзгерістер күтілуде деп келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Айша бибі ана белгісімен Қытайда су тасқын, бір отбасының суда қалғанын, үй ішімен суда қалғанын әбір жүп жүргенін көрсетті. Және де мынау судың ішінде өте көп насеком, микроб дейді ма, вирус дейді ма, сондай заттар өте көп екен, майда. Оны адам былай суда киімсіз түсуге болмайды деп келді. Скафандрмен түсу керек дегендей, сондай түсінік. Су таза емес деп келді. Кәдімгідей судың астында былайша құлжықтар адам сияқты кәдімгідей жасап жүр. Сол мультфильм сияқты да ол көрсетті. Және су шашылғанда майда бір адамдар ол көрсетіп отыр, микробтарды да. Сондай көрініс болды. Және мынандай лейкоцит, қан лейкоцит. Лейкоцит ол былай кішкентай шашын бір қылып өріп алған бір әйел бейнесінде көрсетті да, лейкоцит майда бір қыздарды көрсетті, сонда майда кішкентай шашын бір майда қылып өріп алған сонда бейнеде көрініс болды. Және де мынау орманның ішінде талдар, әртүрлі ағаштар, талдар мынау әртүрлі, көбінесе еркектердің бейнесі болды, сақалдары бар әртүрлі, сондай көрініс. Умман мынау жолда да машина жүріп жатса, 2-3 машина кетіп бара жатса да, общий фонда адамдардың мынау екі көз, мұрны болады ғой, сондай бейне көрініп жатыр. Әр жерде сондай бейнелер көрінді. Сонда мынау әр
tırı deydi, barlığının özün ol. Her beyni, sonra ek göz morun bu körünüp atır, her beyni kayda bak karasam da. Kosulup durup, jolda 2-3 maşın jüzse de, 2-3'e kosulup, bir ek göz morunu bu, sonra beyni de. Bu degen, her nasıl tırı jan deydi. Tırı jan. Solay tüsün geldi. No, jer şarında bär tırı jan. Sonra iyi. So, jende Sofia deyip geldi. Sofia degen de, no, anchi Sofia Ratarova, Sofia Ratarova sonra esime tüstü, sonra ömürmen koştadı, koştasadı deyip, sonra tüsün geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Аса камкор ерекше мейримди Алланын атынан бастайын. 23 мамыр акшам намазында кешке көрүнүс. Биринчи көргөн көрүнүштө кара суу кен агып жаткан көрсөттү. Карт Эртис экен. Жана келген акпаратта Эртис ауданында өзенде кайык агып аткан агып жатканын көрсөттү ошондой көрүнүштө. Экинчи келген акпаратта Абай облусунда мал шарбачылыгы өтө катты дамыйды, каркынды дамыйды. Содан кейін кен орындар табылады, өсі асыл заттар шығатын. Мұнай және сапалы көмір шығатын кен орындар ашылады, осындай көріністе. Содан кейін көрінген екі ай көрінді. Екі айдың ортасында перде, бірақ бір-біріне айды көрініп тұрады. Екі айдың жарығы бір-біріне түспейді. Екі айда да ғарыш кемелер айналып жүргенін көрсетті. Bir ayda üstünde adam oturdu, sola adam oturgan aydan jerge Kazakstan elini jarık tutup durdu. Yani jerde ayda körsetkende jerin tüsü kögüldür, fiyalet edip aytamız o orşa, sonday tüstü oldu. Sodan keyingi kelgen akparatta Kazakstan eline köp Kıtaylar geledi eken Kazakça söyleydi. Kıtaylar, rulanımız Nayman. Найман ішінде қызай деп өздерін солай таныстырады екен. Осындай ойын арқылады. Бисмиллахиррахманиррахим деп бастайын. Көрініс жазық дала лағын ертіп жайылып жүрген бір топ киіктер көрінді. Үнгелді. Жер беті тазарып, табиғат бірге оянар деген. Мырзағұлатадан ақпарат. Таңмен талас бүгінде еніп келіп орда төріне шапанымның ішімен аластап өттім ішім бір. Жылой төрінен бас көтерген аруақ боп, бүгінгі мынау таңында жаратқанның қалауы түсіп, қызметке тұрған аруақ боп, ақмештанау төрінен ақ нұрымды шашып, қорған қалдым қазақ елін бұл таңда. Жоқшылық, жаугершілік заманды бастан кешіріп, елдігін жоғалтпаған қазақ боп, салты менен дәстүрін ұстанып, ілімге сусындатып ұрпақты жетеледік бізде бір. Бүгінгінің діндәрі елді аздырып өздері теріс бағыт беріп қалқына адастырып, тура жолынан, жолдан тайдырып, қаһарына Алланың ұшырайтын күн болар. Дүмше молдасы бүгіннің жат елдің салтын ұстанып, мешіт төрін қаралап, сынаққа түсер күн болар. Ешшиғаны жасырын, жаратқанға жалбарынып, әуле басын жағалап, тәубеге келер күн туар. Аталы жолдың төсеген ақ жолын ұстанып, керуендетіп басыма жеткен пенделеріне бой тазартып жақсылықты жолына төсеп өтем тылсым анау төрінен деп үн қатты Мырзағұлата бүгінде. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордаға жәнделі батыр келді, садағымен ордан аластады, қаралық салып түсірді. Бейбіт жатқан елімізге қалын қалмақ тағы да шапты. Олардың көкейін тескен әрине, солы да нулы таулы жереді. Мал өсіруге асақ олайлы. Қыста малды шөп дайындамай ақ таудан алып шығасың. Ата-бабам емденген, Алланың берген нығметіне жауыз қалмақ қол шықты.
Jab jas örümdey kız edim. Jas bolsaq da, kız bolsaq da jawdı qarşı aluğa maşıqtandıq. Sadaqçılıqta ər jasqa üretip tau çatqalında jattıq atımız. Kütken jaw geldi. Qalın qol. Saydı basıp aldı. Kız bolsam da atamnın batasını alıp kol bastadım. Atam da ayağı ayan alıptı. Batasın berdi. Saydı jawdan tazarttıq. Erkekçe kiyinip alğan meni Qalmaq Batır jekpe-jekke şaqırdı. Sadaqı oğun qarşa borattım. Mağan da sadaqı oğı tiyip at jalın kuştum. Dulğam tüsüp kız ekenimdi tanıgan Qalmaq Batır namıstan jarıl ölüp kete jazdadı. Qalmaq kutulmadı. Men de mängilik ömürge attandım. Sol say, jandel say dep ataladı. Eki jaqtında qanı suday aqqan qandı say. Kiyeli 12'de bir gülüm aşılmay, qalqım üşin mert boldım. Ondaylar tolıp jatır Qazaq halkında. Bostandıq oñaylıqpen kelgen jok. Qadirin bilindir. Jer çalğay. Menin atımdı kalın Qazaq äli bilmeydi. Qazaq kızdara esin jiysay eken dep. Ketti Jandeli Batır. Alğan sarkıçan Adilkan kızı. Aqşam zikiri qoblandatı. Maydanın törü sol bayağı kapirlikten. Dinsizlik, tilsizlik. Jer Allah'nıkı odan imanlıqpen baylanstı. Қазығұртта ашылмаған құпиялар тұр, жігерлікті далсыздыққа жұмсамау. Үнемі Құдайдың белгісімен ақылды жұмсауға жет. Ақшам зікірі. Қарасай айта. Аспан кеңістігінен төменге қарай бір қолды тартып жатқан бала көрінді. Тасқа қашалған бейнелер құжат ретінде болған. Сиыр мұрнынан жылан мен құрттар шығып жатты. Екі көзіңнің орнында без ба деп кекесін ретінде айтылатын сөз шындық екен. Көздің қара көк түсті безге айналуы қаралықпен байланысты екен. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бітелі шам көрінді, төбеден үлкен прожектор жанып тұрды. Столбыда шам жанып тұрды. Барлығы жарқырап тұрды. Айналар жап-жарық болып кетті. Аспан әлемін көрсетті. Аспан әлемінде үш бұрышқа қарай бір ұшақ ұшып бара жатты. Бірақ әлгі үш бұрыс бір кезде шеңберге айналып кетті де, сол шеңберге әлгі ұшақ кіріп кетті. Аспан әлемінде тағы да бір қыз бен ұл жүріп бара жатты. Өздерімен бір-бірімен әңгімелесіп, бір-бірімен күлісіп кетті. Көріністе орыс әйелінің ескерткіші көрінді. Қолында бұрынғы СССР-дан кезіндегі Лениннің суреті бар ту болды. Қапсырып ұстап алған. Мынандай сөздер келді. Родина, мать зовет деген үн келді. Келесі көріністе судың астында көп балықтар көрінді. Кішірек ауға түсіп тыпырлап жатты. Судың үстінде қазақи киімдегі адам балық аулап отыр екен. Қайығының артына балықты толтырып алыпты. Балықтардың арасында су перісінің басы көрініп жатты. Балықшы ескегімен жылдамдатып есіп кетіп барады. Келесі көріністе ақ боз атқа мінген Бопай Батыр қыздың әруағы аспанға көтеріліп ел күзетіне тұрды. Қызай ана зікірге қолдауын салды. Келесі көріністе Баянбай атаның басындағы үйлерді көрсетті. Мен бір үлкен түйеге мініп алыппын. Асығыс келіп жетіппін. Үстімде қалын киім екен, басымда аңның терісінен тігілген бөрік болды. Келесі көріністе үлкен үкіні көрсетті. Үн келіп жатыр, ырыздық несібе келеді деген. Өскеменнен Жанар. Қазақ медиасайыбы бар. Зікір салып әлемді тербеткен Құран үні жасасын. Зікірлеткен Құдайдың құлы жасасын. Әлемді құтқарып жатқан ұрпақтар жасасын. Ақпатамды беремін, үнге үн қосамын, күш қуатты екесе артты. Ықыластылар көбейіп, үнге жалғанады. Ақ пен қараны ажырату басталады. Көріңіз, жас жігіттер бет алдындағы перде кетіп, не істеп жүрміз деп таң қалып тұрғанын көрсетті. Сүйінбәйті, жалпағынан басып жаханды амалсыз жүрген пенде баласы көп. Тыныштық таппай шарқ ұрғандар көбейді. Бейқамдық тоқтап, көңілге қаяу түсіп, көптеген жастар қыспаққа түседі. Меккені жынхана болар. Емі ата жолында екенін кеш түсінеді. Жаңа түскен келіндерге
тез тіл көз тиері бар, үкілесін. Жаңа туған нәрестені де үкілесін. Жаңа өмірге аяқ басушыларға жіті мұқият болсын. Өрісі жұқа болады. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. 21 мамыр кешкі ақшам намазында зікірдегі көрініс. Мені шы көрген көріністе нұр түсті. Содан кейін көрген көрініс қыран құс көкте ұшып жүріп, жерге шүйіліп, жерден түлкіні алып көтерілген көрсетілді. Осындай көріс. Одан кейін көрген көріністе құрық, ұзын құрық бұлттың арасына дейін ұзылып тұрған. Соны көрсетті құрықтың басында арқан енді. Әлден уақытта көрсетті дағы айды көрсетіп, айға жанаға бұғар ілінген ер адам жоғарыға көтеріліп атты айға қарай. Содан кейін көрсеткені ер адам айдап отырғанын көрсетті, ай шалқасына жатыр, қайық сияқты теңселіп тұрды осындай көріністе. Содан кейін көрсеткен көріністе Абылай Мырзахметов грузовой машинамен келе жатқанын көрсетті. Грузовой машина бұрынғы ескі бірінші шыққан машиналар осындай көріністе. Содан кейін көрсеткені Сапарбаевты көрсетті. Есекте отыр, есек теріс қарап отырған осындай көрініс алған болған. Бисмиллахиррахманиррахим деп бастайын. Көрініс 12 қанат тігулі ағашы ішінде дөңгеленіп жиылып отырған қазақи шапан бөрік киген аталар көрінді, үнгелді. Келешекте билік басымен бірлесіп жұмыс атқаратын әділ қазылар алқасы ақсақалдардан құралған кеңес құралар деген. Қараман атадан ақпарат. Қараман ата бүгінгі мынау таңында Маңғыстау түбек төрінен еніп келіп Орда төріне қамшының ұшымен аласта өтті шімбір. Ескіліктің көзін көрген, ақыл кеңесін тыңдап өскен, біздің өткен дәуірде үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетіп, ел арасында қазақ дәстүрін бұлжытпай орындаған кез болды. Басына төнген қандай да заман өтсе де, ел тұтастығын бірлігін жоймаған, қағида ұстанып, атадан ұрпаққа мирас қылып қалдырған, сол қағиданы ұстанған, кісінің ала жібін аттамай замандық жолын кесіп отырған ақсақалы көп болған. Бүгінгінің ұрпағы алауыз болып өздері елдің бірлігін ыдыратып, жат елдің салтына еліктеп, қазақ салтыменен дәстүрін жоғалтып бір жатқанын көріп жеткен тылсымнан қараман атан алып бір бас шайқады бүгінде. Ел болам десен қазағым, ақылын тыңда үлкеннің, ата мұра салтын бір, ұстанып бір өтіндер. Оңайлықпен келмес жоғалғаны қазақтың, еңбек етіп аянбай, қызмет қылып, Алла бір жолына, тегіне жалғанып өтсе, бүгінгі аға буын ақсақалы еліңнің, сонда құралар кеңесшілер кеңесі. Ел үшін ұрпаққа үлгі болар жоқтың қасы бүгінде ел ішінде ағасы насихатпенен уағыз жеткізер бабалардан қалған уағыз әңгімелерін бүгіннің деп қатулы үнмен үн қатты қараман ата баршаға. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордаға баба жаңа кел жаулығымен ордан аластады қаралық сылып түсірді. Ата баба жол мен тылсымнан пайда болған асалы жолдың атқарар ауқымды істері өте көп. Адамның адам болып қалыптасуына қазіргі таңда ешбір тәрбие толық ықпал ете алмайды. Ешқандай алып жатқан заманауи білімі де толық дәрежеде көмектесе қояды деуде қиын. Менің өз ортамда ойып тұрып алған білімім болды. Дәрежем тағы да бар. Сондықтан да маған Айшадай Әлпеш деген қызының тәрбиесін теңіп тапсырды. Мен өзімнің бойымда не бар, соны түгелде Айшаға беруге күш салдым. Айша да өтелгеде құймақұлақ, еңбекқор, күрескер қыз болып қалыптасты. Айша жастай кетті, саф алтындай тазалығымен айналасын жаулап алды. Сол тазалығын қазіргідей, мынау қиын да қымқуыт заманда аталы жол арқылы адамдарға, соның ішінде әйелдерге сіңіріп жатыр.
Niyetine göre her işine oğundıksala da, nurun tögödü, nurundan algan ayel, zatının işi oğunga basadı. Belgi berse ayrılma, karalığın jağladı. Kolda tuğan ananından da artpasa bir kememes, dep ketti baba canına. Algan Sarıkcan Adılhan kızı. Altyazı M.K.